армысыздар? Біз бүгін жетістікке жету, адамның жетістігі туралы бірнеше сөйлемдерді айтып дағдыланамыз. Жетістікке байланысты қандай сұрақтар қоюға болады? Мысалы, сіздің қандай жетістігіңіз бар? Жетістікке жету үшін не істеу керек? Жетістікке жету оңай ма? Міне осындай сұрақтарды қойсаңыз болады. Жетістікке жету дегеніміз бір мақсаттың жақсы орындалуы. Мысалы, мен домбыраны жақсы тарта бастадым. Бұл да бір жетістікке жету. Жоба жұмысымды сәтті аяқтадым. Халықаралық олимпиададан бірінші орын алдым. Жетістікке жету үшін не керек деген сұраққа былай жауап берсеңіз болады. Жетістікке жету үшін білім мен еңбек керек. Енді осы сөйлемдерді айтып дағдыланайық. Қандай жетістігіңіз бар? Жетістікке жету үшін не керек? Жетістікке жету оңай ма? Мен домбыраны жақсы тарта бастадым. Халықаралық олимпиададан бірінші орын алдым. Жоба жұмысын сәтті аяқтадым. Жетістікке жету үшін білім мен еңбек қажет. Енді осы сөйлемдерді өздеріңіз қайталап, дағдыланып үйреніңіздер. Сау болыңыздар!